Қазақ дәстүрлі зергерлік өнерінің әлемдік қорға қосқан үлесі мол. Ал қазіргі шеберлеріміздің туындылары үлкен сұранысқа ие. Осының бәрін ғылыми тұрғыда талдап көрсететін қазақтардың зергерлік өнері атты кітап жарық көрді. Кітапта қазақтардың 18-20 ғасыр аралығындағы зергерлік өнері туралы жазылған. Әбілхан Қасиев атындағы мұражайда сақталған 300-ден аса бұйымдардың суреттері берілген. Зергерлік өнердің дамуына қазақтардың көшпелі өмір салты өзіндік ықпалын тигізді. Тұрақты цехтары болмағандықтан зергерлер әрі ұста әрі шебер ретінде де жұмыс істеген. Әр аймақ зергерлерінің өзіндік қолтаңбасы, яғни стилі болған. Батыс өңірінің шеберлері ғұндардың зергерлік тәжірибесін қабылдап, геометрикалық пішіндегі бұйымдар жасаса, солтүстікте татар мен башқұрт дәстүрлері әсер етті. Оңтүстікте эмальді қолданса, сарыарқа өңірінің бұйымдары ұстамды стилімен өзгерішеленген. Ал қазіргі заман зергерлері өз шығармаларындағы еркін, олар дәстүрлі өнерді батыстың авангард стилімен ұштастыра отырып, заманауи ерекше туындылар жасайды. Олардың жұмыстары шетел зергер әуесқойларының арасында үлкен сұранысқа ие. Кітап авторы Шайзада Тоқтабаева зергерлік өнерді зерттеумен 20 жылдай айналысып келеді. Әйел адам болғандықтан зергерлік өнерге аса қызығады, өз ісімен аса сүйіспеншілікпен айналысады. Никак невозможно уйти из этой темы. Осы тақырыпқа менде бір жан құштарлығы бар. Басқа ғылыми жұмыстармен айналысқанмен зергерлік өнерді зерттеуді тастағым келмейді. Қазақтардың зергерлік өнері көркем құбылыс. Оның барлық көркемдігін, әртүрлілігін, тереңдігін және әсемдігін ашу үшін көп уақыт пен ықылас керек.